Қазақ жерінде өмір сүріп жатқан ұлыстардың көпшілігі елімізге сталиндік репрессиямен келгені белгілі. Солардың қатарында 1937 жылдан бастап Ресейден қоныс аударыла бастаған гректер де бар. Халқымыздың кеңпейілдігінің арқасында жерімізге бауыр басып, бүгінде өсіп өркендеп отырған осынау диаспора өкілдері мемлекетіміздің де дамуына өзіндік үлес қосып келеді. Біз бүгінгі бағдарламамызда елінде елі өкілдерінің елімізге келу тарихы, орналасу барысы және салт-дәстүрі туралы талдап таразылайтын боламыз. Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде Нұрлы Отау бағдарламасы. Бізбен бірге болыңыздар. Гректердің негізгі атауы эллиндер деп аталады. Тілі үндіеуропалық тілдер тобына жатады. Ал қуғын-сүргінге ұшыраған гректерді понтийлық деп атаған. Халқының сан түрлі тарихы туралы Алматы облыстық грек мәдени орталығының төрағасы Георгий Константинович Йорданиди Мырза толғана баяндайды. Сама Греция в течение 500 лет, вы знаете, была под игом под османским игом. Гректер 500 жыл Осман империясының қарамағында болған. Ал гректер Қазақстанға қалай келген дегенге тоқталсақ, алдымен Ресейге 17-ші ғасырда Екатерина ханшайымның шақыртуымен келген. Қара теңіздің жағалауын игерту алдыртқан. Сол кезден осы жерде қалғандары бар. Кейін 20-шы ғасырда гректер тәуелсіздігін алды. 20-шы жылдары бірінші дүниежүзілік соғыс басталды. Сол кезде гректер мен әзірбайжандардан құралған әскер Стамбулға шабуыл жасайды. Бірақ Ленин бейбіт келісімге келген соң гректер мен әзірбайжандарды түріктер көп қырған. Сол кезде бас сауғалап Қырымға келгендері бар. Российская армия и добровольцы греки, добровольцы армяне, они осаждали Константинополь. Болмыстары жер өңдеуге диханшылық, бағуаншылық жасап, ерінбей еңбек етуге бейім гректер төрткіл дүние көз тіккен әйгілі Қырым түбегінде тез тамыр жайып, өсіп өнген еді. Алайда оларды соғыс басталған соң сенімсіз ұлттар қатарына жатқызып, қазақ еліне жер аударды. Тағдыр тауқыметін тартып, үй жайын тастап келген оларды халқымыз өзінің бауырмалдық қасиетімен қабылдағанын олардың ұрпақтары әлі де ұмытпайды. Греки попали в Казахстан. Гректер тағдырдың тауқыметімен Қазақстанға 1942 жылы алғаш рет жер аударылды. Екінші рет 1944 жылы Қырымнан, 49 жылы Кавказ, Абхазиядан көшіреді. Оларды вагондарға тиегенде негізі қайда баратындарын да білмеген. Қазақстанға келгенде оларды қазақтар жақсы қабылдаған. Бүгінде екінші отанымыз болып отыр. Тіліміз бен дәстүрімізді дамытып жатырмыз. Туымысынан еңбекқор эллиндердің қолымен елімізде жүзім мен бұршақ секілді ауыл шаруашылығы дақылдарының жаңа түрлері өсірілді. Кентаудай өндірісті қала салынды. Қысқасын айтқанда, олар мемлекетіміздің барлық салаларын дамытуға атсалысты. Жергілікті халықтан үйренгендерін де жасырмайды. Я жила вообще и работала в казахском поселке. Мен негізінен қазақ ауылында жұмыс істеп өстім. Көршіміз Майрамен өте тату тұрдық. Еңбек демалысына кеткенде үйімізді көрші қазақтар қарап тұратын. Қазір табак совхозда тұрамыз. Мұнда да көршілеріміз қазақтар. Біз бір-бірімізден ұлттық тамағымызды пісіріп үйреніп, тату тәтті тұрып жатырмыз. Табак совхозе у нас тоже очень много здесь греков. Өмір тарихтарында тағдырдың тауқыметін көп тартқан гректер татулықты, достықты жақсы бағалайды. Осы қасиеттерінің арқасында қай жерде болса да тез тіл табысып кетеді. Греки проживают в 104 странах мира. Гректер әлемнің 104 елінде өмір сүреді. Грекияда гректерден шетте жүргендері көп. Мәселен, Грекияда 11 миллион болса, шетте жүргендер 15 миллион. Оның ішінде Америкада 3,5 миллион. Германияда 500 мың. 500 мыңы Аустралияда. Қалалардан Афинада көп. Салоники, Мельбурн қалаларында да көп тұрады. В мире, где живут много греков. Георгий Константиновичтің айтуынша, жоғарыда аталған мемлекеттердің барлығында грек мәдени орталықтары жұмыс істеп, онда балаларына грек тілін оқытып жаздырып, салт дәстүрлерін үйретеді екен. Карелада доксоз манифос эльпида кехара. Зисе панда Андрео маниф. Браво. Светлана грек балаларына ұлттық ертегілерінен сурет бейне көрсетіп, сабақты қызықты өткізуге тырысады. Гости Дина Тину Расу, я на пасте Педиасу, Пига на Омусте в Рисе и до Апексу нам у Феррис Неро. Томаксе и Шушурадам Киекане на Петаксе, Майгрия Тин Кратузе, Тошо с Хихта.
грек ұлттық киімдерін тағамдарын дәріптеп, билерін де үйретеді. Біз гректердің дәстүрлі костюмын көріп отырмыз. Мұны эллиндік гректер киеді. Мақта жібінен тоқылған матадан істелген көйлек, оның үстіне жүн белдемше киіледі. Төмен жағына шалғыш байланады. Белдемше мен шалғыш алтын түстес жіппен өрнектелген. Бұл болашағының жарқын болған тілегендіктен туындаған. Ал қызыл мен қара түс гректердің көп қиындық көргендерін білдіреді. Басына мынадай орамал байланады. Золотой вышивкой. Есть еще вот традиционные, но пантийские костюмы. Дәстүрлі пантилық костюм де бар. Бұл түсімен де, безендірілуімен де өзгешеленеді. Пантилық костюмды Қара теңіз өлкесінен шыққан гректер киеді. Оның құрамында халат, жилет, байланған орамал, және оның үстінен тақия болады. Тақия тиынмен безендірілген. Костюмның түсі аймақтарға байланысты өзгере береді. Бірақ осы киімдерден құралады. Халат, орамал, жилет, және тақия. И вот такие, которые одеваются поверх повязанного платка на голове. Жас ұрпаққа салт дәстүрлерін үйретуден жалықпайтын гректер осы қасиеттерінің арқасында қай мемлекетте жүрсе де тілдерін ұмытпай, мәдениеттерін де дамытып отыр. Каждому народу характерны свои обычаи и традиции. Әр халықтың өзіндік дәстүрлері мен салттары бар. Ал қазіргі таңда дәстүрлердің кейбірі белгілі бір халықтың шегінен шығып, жалпыға ортақ болып кетті. Біздің сондай бір салтымыз жаңа жылда царский пирог, монетка пісіреміз. Сондай тиін жапсырылған пирогтың бір бөлігі кімге түссе, соған молшылық алып келеді деген сенім бар. Бұл гректерден шыққан, бірақ қазір бұл өзге де ұлттарға ортақ болып кетті. Василопика пирогын бәрі пісіреді. Дәстүрден тек гректерге ғана тиесілі болып қалғаны бұл неке қию. Жаңа отбасы құрылған кезде азаматтық немесе шіркеуден болсын неке қию керек. Бала туылғанда да кіндік әке таңдайды. Кіндік әкенің жауапкершілігі көп. Ол балаға әкешесі секілді барлық дәстүрді үйретуі керек. Үлкенді сыйлауға ерекше мән беру тиіс. Сондықтан кіндік әкеге құрметті адамды таңдайды. Гректердің мықты ұстанатын бір ерекшелігі ұлттық музыкасының үні естілсе бітті, билеуге дайын тұрады. Гректер үшін би деген бәрін білдіреді. Я думаю, что ни одного не оставит работу. Грек музыкасын естігенде, кім болса да шеңберге тұрып билеу тиіс. Бұл бірлікті білдіреді. Еліндер осында үйімшілдігін қай жерде болмасын көрсеткен. Ұлттық мерекелерінде ғана емес, қандай жұмыста болсын, бір-біріне көмектесуді абзал борыш санайды. Әр нәрсенің екі жағы бар ғой. Гректер қазақ жеріне жазда келді, ал кейбір халықтар қыста келіп көп құрылған ғой. Гректердің негізгі қасиеті жермен көп жұмыс істей алады. Олар түрік тілін білгендіктен қазақ тілінде тез үйренді. Үй салды, қазақтың асар салу дегенін гректер жақсы көрді. Біреу үй басты бірге тас құйды ма, екіншісі өз жұмысын тоқтатып қойып көмектесті. Бір жылда көше тұрғызды. Өмір бойы аспаз болып жұмыс істеген София Константинқызы Грекиядағы туыстарына барғанда эллиндердің ұлттық тағамдарын жасап үйренген. Бүгінде өз мейрамханасында грек асханасының түрлі-түрлі тағамдарын дайындайды. Біз бүгін грек асханасында жас қойдың етіне көкөніс қосып дайындаймыз. Көкөністер қызанақ, баклажан, бұрыш, сарымсақ және аскөк. Қойдың етін арнайы асханалық балға мен мұжғылайымызды қазанға саламыз.
укладываем на сковороду. Барлық етті салып болған соң аздап тұзбен бұрыш себеміз. Енді көкөністерді саламыз. Алдымен қызанақты, одан соң сарымсақты салып, қақпағын жауып, баяу отта бұқтырамыз. Ет піскенше кәдімен бұрыш қуырып аламыз. Алдымен кәдімді тазалап, домалақтап кесеміз. Күнбағыс майын қазаншаға құйып, кәдімді тұздаймыз. Бұрышты да осылай қуырамыз. Гректер қой етін өте жақсы көреді. Енді піскен етті алып, оны көкөніспен безендіреміз. Етке лимон сөлін құямыз. Сарымсақ, ас көк себеміз. Оның жанына құрылған бұрышты тұздап қоямыз. Осылайша қонақжай қазақ елінде эллиндер де тез өркен жайды. Бауырмалдықты бағалайтын халқымыз гректерді жатсынған жоқ. Олар еліміз тәуелсіздік алғанға дейін 50-55 мың болып өсті. Бізді атанамыз грек дәстүрмен өсірді. Дәстүрді қатан сақтаймыз. Анам маған ас дайындауды ғана емес, іс тігу, үй жинау жұмыстарының бәрін үйретті. Бізде баланы үйлендірерде қалыңды атанасына қарап таңдайды. Егер жақсы отбасы болса, жақсы қыз бала тәрбиелейді. Күйеуіммен досыма арқылы таныстым. 42 жыл бірге тұрдық. Екі үлкен баламыз бар. Екеуі де Қазақстанда оқиды. Қазақтармен тату тұрып келеміз. Ешқайда кетпейміз. Қазақ елі біздің екінші отанымыз. Астарыңыз дәмді болсын. Грек асханасында дайындалған тағамның қазақы асауқатпен ұқсастығы сол, көбіне ет өнімдерінен болатындығында. Ет болғанда да жас малдың етінен дайындалады. Ал мұндай тағамның тіске жұмсақ, ағзаға пайдалы болатыны даусыз. Әй, жандақ. Еңбекқор грек халқының қазақтарға бір ұқсастығы көшіп қонып жүре беретіндігі. Олардың біразы соңғы жылдары тарихи отандарына қоныс аударды. Ал мұнда қалғандары тілдерін, салт дәстүрлерін мәдени орталықтарда оқып үйренуде. Еліміздің қазіргі таңдағы ұстанған саясатының арқасында біз Қазақстанда 130-дан астам ұлттың өкілдері тату-тәтті тұрып жатырмыз. Біздің жексенбілік мектебімізде 1992 жылдан бері бірнеше ұлттың балалары грек тілін, дәстүрін оқып үйренуде. Статистикалық мәліметтерге қарағанда қазіргі таңда елімізде 10 мыңға жуық грек өмір сүреді. Олар қазақ жерінің барлық аймақтарында қоныстанған. Гректер жиі шоғырланған жерлерде 17 мәдени орталықтары жұмыс істейді. Мәдени орталықта өз ана тілдерін оқытып жазырып үйретіп, салт-дәстүр мәдениеттерін дамытуда.